Қылмыстық іздестіру бөлімі қызметкерлерінің міндеттеріне қылмыскерлерді және жоғалған адамдарды іздеу, мәйіттерді анықтау кіреді. Жыл басынан бері криминалдық полиция бөлімшелері жедел іздестіру шараларын жүргізу барысында тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдері үшін 9 қылмыскердің орналасқан жері анықталды. Сонымен қатар тергеу, анықтау және сот органдарынан жасырынған, сондай-ақ сотталғандарды іздестіруге жарияланған және пробация қызметінің есебінде тұрған 17 қылмыскерді ұстады. Оның ішіндегі 5 қылмыскер өткен жылдар санатына жатады. Дмитрий Вербицкий ішкі істер органдарында 2017 жылдан бері қызмет етіп келеді. Мұндай қызметті таңдау туралы шешім қабылдауға әкесі ықпал етті. Дмитрийдің әкесі ішкі істер министрлігінің зейнеткері. Дмитрий Вербицкий қылмыстық іздестіру бөлімінде жұмыс істейді. Мәйіттерді анықтау, жоғалған адамдарды полиция қызметкері үшін аса қауіпті қылмыскерлерді іздеу әдетті іске айналған. Қылмыстық іздестіру ішкі істер министрлігінің ең ірі және маңызды бөлімшелерінің бірі. Мұндай полиция бөліміндегі қызмет кәсібилікті талап етеді. Әрі мамандықтың өзінің қырсырлары да бар. Принятию решения способствовала семейная династия. Шешім қабылдауға отбасым ықпал етті. Әкем осы саланың зейнеткері. Мен Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетін заңтану мамандығы бойынша тәмамдадым. Облыстық полиция департаментінде 2021 жылдан бері жұмыс істеймін. Тікелей іздеу бөлімінде осы жылдың қаңтар айынан бастап аса маңызды істер бойынша аға жедел уәкіл лауазымдамын. Қылмыстық іздестіру желісі қылмыстық полицияның ажырамас бөлігі. Көбінесе әлеуметтік желілерде біз жоғалған адамды табуға көмектесу үшін фотосуреттерді кезіктіреміз. Осы бағытта полицейлерге волонтерлер зор қолдау көрсетеді. Оған лидер кейзет волонтерлер іздеу қозғалысын мысал қаламыз. 2016 жылы ол Қазақстанның түкпір-түкпірінен бірнеше адамнан тұратын команда болатын. Нәтижесінде қазір ұйымның еріктілері елдің 38-ден астам қаласында жұмыс істейді. Қозғалыстың негізгі миссиясы жоғалған адамдарды іздеу. Заявок поступает, иногда очень много бывает. Кейде көптеген өтінімдер келіп түсет, бір күнде үш өтінімге дейін болады. Кейде бір ай бойы ештеңе болмайды. Өзім осы жаққа қалай келгенімді айтайын. Менің досымның кәмелетке толмаған қызы жоғалып кетті. Ол кешке үйге келмеді. Өз күшімізбен іздей бастадық. Бізге лидер кезет волонтерлері жауап берді. Олардың міндеті эмоцияға берілмеу. Өйткені ең бастысы адамды тірідей табу. Іздеуде басымдық кәмелетке толмаған балаларға беріледі. 18 жаста болса да ол бала. 2 жастағы және ауыратын адамдарда кездеседі. Есте сақтау қабілеті нашар адамдар болады. Олар басты назарда. Біз оларға ата-аналардың келісімінсіз, полиция қызметкерлерінің келісімінсіз, сөзсіз шығаламыз. Волонтерлер ұйымы бірнеше бөлімге бөлінеді. Олар іздеу жүйесі тобы, бағдарларды орналастыру тобы, бөлек әлеуметтік желілер арқылы ақпарат тарату топтары. Бұл қиын жұмыста іздеуге қатысатын волонтерлер жергілікті билік органдарымен, құқық қорғау органдарымен өзара әрекеттеседі. Мұндай өзара әрекеттесу басымдыққа ие. Сондықтан Ақмола облысы бойынша лидер кезет пен өңірдің полиция департаменті арасында ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Мақпал Ерғалиева, Қайырбек Төлеген, Әлішер Шакубаев, Ардақ Тілеуғабылов, Көкше ақпарат.